Махаббат пен жауапкершілік. Гегель бірде бүй деді. Адамзат тарихы дегеніміз үздіксіз еркіндікке ұмтылу. Сан ғасыр адамның арманы болған осы нығмет 20 ғасырда қолға түскендей көрінген. Дамыған державалар еркіндікті конституцияның бірінші бабына енгізді. Өзгенің еркіне қол сұққан адамның еркіндікте жүруге ақысы жоқ. Осылайша өркениеттің алтын үлгісін жасағандай эйфорияға бөленген еді. Алайда адамға маңызды бір дүниенің жетпей тұрғаны білінді. Сөйтсе, адам ұрпағы еркіндік нығметінде бағына емес, сорына қолданатын тіршілік иесі болып шықты. Мен азат адаммын, не істесем де өзім білемін, еркіндігіме қол сұқпа деп есірген кейінгі толқын ойына не келсе соны істейтін пәлеге шатылды. Әсіресе бұл 70 жылдары батыс үшін үлкен проблемаға айналды. Еркіндік азғындыққа ұласты. Музыка, театр, кино, сурет, газет бетінде жаппай еркін сексті насихаттады. Ойына келгенін істеу еркін фантазия стилі саналды. 1974 жылы гомосексуалистерді психикалық ауытқуы бар пациент санатынан алып тастады. Құқығын алғаш заңдастырды. Жастар теңіз жағасында да тыржалана шешініп, бей-берекет секспен апталап айналысты. Рок-н-ролл, анаша, ішімдік еркіндіктің символы саналды. Субмәдениеттің бәрі еркіндікке телінді. Міне, осы кезде еркіндік деген не? Бұл адамның бағы ма, соры ма деген сұрақ қайта көтерілді. Дәл осы жылдары ақшты аралап жүріп лекция оқыған Виктор Франкль еркіндік емес, жауапкершілік жайлы жиі айта бастады. Ол еркіндікті жауапкершілікпен тұсап қоймаса, өзінің басынды жұтады деді. Осы синдром тәуелсіз Қазақстанда да қатты байқалды. Жаппай қалаға шоғырлану кезінде қазақ жастары бұрынғы моральдық құндылықты күресінге тастай салды. Олар үшін қала өмірі еркіндік пен азаттықтың символындай көрінді. Қалаға бір жетіп алсан болды, білгеніңді істей бересің. Ол жақта сені ешкім танымайды. Әй дейтін әже, қой дейтін қожа болмайды деп қиялдады. Қанында гормон ойнап құмарлығы құтырып тұрған жастар еркіндік феноменін махаббат алаңында оңды-солды қолданды. Көшеде сүйісіп тұрған қыз бен жігіт, біз еркін адамбыз, ең бастысы заң бұзып жатқан жоқпыз деп есіре түсті. Бір қарағанда расымен солай сияқты. Оларға қой деуші аға буын ескіше ойлайтын моралист боп көрінеді. Әу баста сүйісуге мүмкіндік берген еркіндік оларды бұдан да сорақы әрекеттерге алып барды. Еркіндікті бей-берекет қолданғаны сонша ұзамай мектеп оқушылары жүкті болып, сәбиін әжетханаға тастайтын без бүйрекке айналды. Оқушылар арасында жүктілік күрт өсті. Бұл проблема моральдық қысыммен немесе заңдық шектеумен шешілмейді. Бірден махаббат пен еркіндіктің табиғатын түсіндіріп берем деп әрекеттену де жемісін бермейді. Ол үшін мәселеге бұдан да терең түсу керек. Нәрестені аяусыз қоқысқа тастау мынадай сұрақтың қойылмауынан басталады. Адам не үшін жаратылды? Өмірде атқаратын миссиясы бар ма? Өмірдің мәні не? Мұны ғылымда мәңгілік философия дейді. Бұл сұрақтың әдемі үлгісін шәкәрім өлеңмен былай береді. Келдім қайдан, нетсем пайдам, өлгеннен соң не болам? Мен деген жан, ақыл айнам, жоғалама сол шынақ. Бар болған зат жоғалама, жоқтан әсер қалама, аш көзінді тұмшалама, кетпе ақылдан тым жырақ. Экзистенциалистер бұл сұраққа бүй деп жауап береді. Адам өмірге тіршіліктен мән, хикмет табу үшін келді. Мән табу үшін адамның еркін болуы шарт. Еркіндік феномені сол үшін берілген. Яғни еркіндік бір нәрседен еркін болу үшін емес,
бір нәрсеге жету үшін берілді. Мысалы, көп студент қала өмірін ата-ананың қатаң тәрбиесінен құтқаратын еркіндік деп ұғады. Экзистенция мұны басқаша ашықтайды. Қаладағы еркін өмір әке-шешенің бақылауынан қашу үшін емес, қалаға шоғырланған әлемдік құндылықты игеріп, тұлға болып қалыптасуын үшін берілген. Адам мен айуанда бірдей, іштен түрткілеп итеріп тұрады. Өзінің дегенін істеді. Бірақ айуанға қарағанда адамда еркіндік нығметі бар. Еркіндік инстинкттің кез келген түртпегіне қарсы тұра алатын алапат күш. Жануарда еркіндік болмағансын, инстинкттің жетегінде жүре береді. Жастардың қалаға келіп, аз уақыт ішінде құндылық атаулыдан ажырап, мисыз мақұлыққа ұқсап қалуының басты себебі осы. Еркіндігін бір нығметке жету үшін емес, жауапкершіліктен қашу үшін қолданады. Тұтас бір ұлттың трагедиясы осы қарапайым, бірақ өте маңызды позицияға тәуелді. Енді сұрақты былай аламыз. Адам не үшін жауапкершіліктен қашуға бейім? Себебі жауапкершіліктің өзегінде шексіздік философиясы тұрады. Өмірдің мәні не? Өмірге не үшін келдім деген сұрақпен бетпе-бет келуден тайқып кетеді. Жауапкершілік арқаласам, мойынға бұғау, аяққа тұсау түседі. Еркіндігім шектеледі. Пенделік арман қиялымды жүзеге асыра алмай қаламын деп қорқады. Жауапкершілік еркіндікті емес, құмарлықты шектейді. Адам керісінше құмарлыққа еркіндігін қарсы қойып, жауапкершілік арқалайды. Еркіндік ұғымында Франкл мен Ролло Мейдің келіспейтін тұсы бар. Ролло Мей бүй деді. Еркіндікті пайдаланып, пенде өзінің потенциалын игереді. Оқиды, тоқиды, білім жинайды. Талантын паш етіп, өзін жарқ еткізеді. Бір қарағанда бұл идея дұрыс. Кім талантын игергісі келмейді? Франкл бұған уәж айтты. Адам еркіндігін қолданып, 18 мың ғаламдық маңызы бар ғайыптық іске қол сермей алады. Неғұрлым ғайыпқа самғаған сайын таланты тоқтаусыз ашылады. Потенциалы өздігінен игеріле береді. Өзін жарық еткізуі ырықсыз эффекті. Франкл жаннан кешіп, ғайыпқа самғамаған жандарды кәмілдікке жетпеген жарымжан пенде деп қараған. Абайдың іздеп жүрген кәміл адам ұғымы осыдан шығады. Жауапкершілік арқаламай одан қашудың қарабайыр 3 сылтауы бар. Бірі детерминизм, екіншісі пандетерминизм, үшіншісі конформизм. Әдетте бұлай болады. Адам бір іске келгенде жауапкершілік арқалау керегін сезіп тұрады. Тіпті жауапкершілік арқалау керек деп ұрандайды. Жеме-жемге келгенде талант бар, таныс жоқ, әйтпесе істер едім деп ақталады. Немесе білімім жетпейді, ақшам аз деп өз мүмкіндігін әлеуметтік шартпен матап тастайды. Мұндай позицияны детерминизм деп атайды. Екінші бір адам сылтауын тағдырға жабады. Мен не істесем де тағдырға тәуелдімін. Жауапкершілік арқаламауымды тылсым бір күш шешеді. Менде ерік жоқ деп сытылады. Мұны пандетерминизм дейді. Көбіне діни топтарда болады. Үшіншісі конформизм. Тобырға, көпшілікке жұтылу. Жауапкершілік арқалау керегін сезіп тұрады, бірақ жүрегінде үрей болады. Жұрт не дейді деп көптің көңілін бағады. Болмаса, жауапкершілікті өзге біреу арқалай берсін. Маған тиіспесе болды деп, сен тимесен, мен тимен, бадырақ көз позициясын ұстанады. Әр отбасы бір-бір шағын мемлекет деген түсінік бұрыннан бар. Мемлекеттің амандығы отбасы институтының саулығына тікелей тәуелді. Тізгін ұстаған басшылар елге иелік ету миссиясын неғұрлым жауапкершілікпен атқарса, мемлекет соғұрлым өміршең болады. Жауапкершілік феноменін аяқ асты етсе, мемлекеттік коррупция жайлап алады. Жемқор жүйе кез келген мемлекетті құрт сияқты жеп қояды. Сол сияқты отбасы институты да тоқырамас үшін отағасы жауапкершілік арқалауға міндетті.
Қайратты, білікті, білімді отағасын тау көтерген толағаймен салыстыруға болады. Ол ең бірінші отанасының және бала шағасының ең сенімді қорғаны болуға міндетті. Кей жас жұбайлар махаббатсыз қосылып шаңырақ көтеруі мүмкін. Бұрынғы қазақ қоғамында атастыру, еріксіз үйлендіру үрдісі жиі болды. Отбасы махаббат платформасына орнықпады. Ондай кезде махаббатты жауапкершілік ауыстырды. Осы арада қаласақ та, қаламасақ та өмірдің мәні не деген сұраққа тағы да тірелеміз. Адам бұл өмірде ғаламдық бір істі арқалап өтуге міндетті десек, миссиясын абыроймен атқаруға түрлі феномен көмектеседі. Махаббат көмекке келе алмаса, орнын жауапкершілік ауыстырады. Себебі махаббат пен жауапкершілік қайықтың екі ескегі сияқты. Біреу болмаса да, екіншісі отбасы тіршілігін сүйрей береді. Тіпті кей кезде жауапкершіліктің өзі махаббатты қайта туғызып жібереді. Отағасы маңызды бір істі қолға алып, жауапкершілік арқалап, алдыңғы шепке шыққанда тұлғалық қасиеті тез тіреледі. Оның болмысы басқа қырынан көріне бастайды. Қайталанбас қырлары әйелінің суыған жүрегін жылытып, махаббат ядросына тесіп өтеді. Сол сәтте өлімші халдегі ғашықтық оты қайтадан лап ете қалады. Романтикасы сарқылып біткен кей отбасы ырын-жырын болып ажырасудың алдында тұрады. Ерлі-зайыпты бір-бірін жек көріп, махаббаттары толық сөнеді. Мұндай кезде отбасын сақтап қалу міндеті ердің иығына түседі. Қалайда қайрат тауып, үйісқан проблеманы таптап өтіп, қоғамдық бір маңызды іспен шұғылданып кірісіп кетсе, ситуация шұғыл өзгереді. Ситуацияны 180 градусқа бұрып жіберетін алапат потенциал кез келген азаматтың ішінде бұғып жатыр. Бірақ потенциалдың қақпағы жауапкершілік арқалаған сәтте ғана ашылады.